сезім. Мен сіздерге айтып жатырмын, иә, бір кезде мен өзім жаңа сіздерге айттым ғой, орындықтан көтеріліп жаңа әуеде қалқып тұрасыз деп. Мен солай сезіндім, орындықтан көтеріліп жаңа әуеде қалқып тұрған сияқты бүкіл денемнің барлығы былай көтеріліп тұрды. Мен оны түсіндіре алмаймын, бұндай жағдай, бұндай состояние, бұндай сезім неде болады. Бұрын менде жаңа сценарий жазған кезде, шетелдегі қазақ балаларының сценарийін жазған кезде сол кезде болатын осындай состояние. Кәдімгідей орындықта отырып жазып отырасың да, кәдімгідей орындықтан көтерілесің де, осылай әуеде қалқып жазып отырасың. Күні мен ұйықтап қалдым ба деп ойладым да, бір күні ойладым, осыны бақылайыншы кәдімгідей осознанно деп. Шынымен бұны бақылап отырмын, қаншалықты көтерілемін деп. Енді оны көтерілгенді біз көре алмаймыз, бірақ біз сезе аламыз. Ол не сезетін? Ол интуиция, иә, ол керемет бір энергетика, ол божественная энергетика. Ал енді комментарийді қосайын, сіздердің ойларыңызбен бөлісіңіздер. Ұнаса бәріңіз плюсикке қойып шығыңыздар, және ол плюсикиді маған жеке комментарийға жазбай ақ қой, ана неге дайректке жазбай ақ қойыңыздаршы, осы жерде қойыңыздар, өйткені оның бәрін қарап шығу көп уақыт алады. Осы техниканы істегенде әркім әртүрлі сезімде болады. Сол өздеріңіздің іштеріңізде болған дүниемен посттарыңызда жаңағыдай бір екі ауыз сөзбен болса да жазып мені белгілей кетсеңіздер риза боламын. Өйткені кейбіреулер айтады, мен қаншама рет істедім, бір адам алмайды сыйлықты дейді. Біреу айтады, мен ана адамға бергім келмей қалды дейді. Сондай түрлі түрлі практика болады. Бұл жаман да емес, жақсы да емес, бұл сіздің практикаңыз. Егер ол адам алмай қойса, қайта қайта істей беру керек. Міне, книге атырау қосылып отыр екені рахмет, нумерологиялық журнал осы жерде. Сондықтан керемет болды дейді. Рахмет, ұнаса плюске қойып шығыңыздар. Сондықтан өздеріңіздің ощущенияларыңыз бар ғой, өздеріңіз қандай сезім болды, сол сезімді жаза кетсеңіздер, мен де біліп отырамын қандай нәрселер болады екен. Зияш ханым, қалайсыз, денсаулығыңыз жақсы болды ма? Мен эфирді сақтай алмаймын, бірақ жарайды, көрмей